Естелік тер жұртылмайтын кітаптай, сынбай тұғын бұтақтай. Естеліктің гүлі құрап солмайды, бояу да оңбайды. Естеліктің семген емес құрағы, жұпаран қып тұрады. Естеліктің қустырылмас кендігі, лайланбайды мөлдірі. Бұл біздің сүйетті журналымыз, Балдырғанның негізін қалап, 25 жыл бойы бас редактор болған Музафар Әлімбаев атамыздың естелік атты өлеңі. Сәлем, достар! Біз бүгін Музафар атамы жайлы әдемі естелік тыңдап, жеке кітапханасын аралап көреміз. Музафар Әлімбаев Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың иегері. 1923 жылы 29 қазанда Павлодар облысы Шарбақты ауданында дүниеге келген. 5 жасында әріп танып, кітап оқи бастаған. 6 сыныпта ауыл кітапханасының 150-ден астам кітабын оқып шыққан. Әскери атағы капитан. Аспандағы әпке, жау қазын, жолдар, өшпес от, қалам қайраты сияқты 60-тан аса кітаптың авторы. 150-ден аса өлеңдеріне ән жазылған. Ақын 2017 жылдың 26 қарашасында дүниеден өтті. Атамыздың қаншама кітабы бар екен. Бұл ұрпақтан ұрпаққа мұра болып қала ма? Әлде уақыт өте келе кітапханаларға өткізілуі мүмкін бе? Зейнепжан, бұл атаңның кітаптары 22 мыңнан асады. Атаң кітапқа дегенде өте ұқыпты. Өткен әр кітапты алған сайын нөмірлеп, өзінің нөрі бар. Соны басат, сосын келесі сол мынандай дәптер бар қалың. Соған тіркеліп отырады. Нөмірлер жазылады, сіздің емінаған нөрін басат, соның нөмірін қояды, сөйтіп беріліп отырады. Енді әрине осы кітаптар балаларға, жастың ұрпақтарға қызмет етсе, әрине атаңның арманы орындалды деп ойлайды. Аспандағы әпке, сонда бұл кітап не жайлы болды екен? Бұнда өлеңдері, жұмбақтары, жаңылтпаштары бар. Аспандағы әпке деген өлеңі бар мұның ішінде. Сол өлеңнің атын алып, жазып, осындай кітап шығарды. Музафар ата сүйікті журналымыз Балдырғанның негізін қалаған кісі. Сонда журнал атамыздың бастамасымен басталған ба? Оған пионер журналы болды, содан кейін жастарға арналған журналдар болды. Ал кішкентай бөбектерге арналған ақындардың, жазушылардың кітаптары болмаса, бай журнал болған жоқ шығатын. Балдырған журналын шығарғанда бас редакторы атаң болды Музафар Әлімбаев, сосын хатшысы Әнуарбек Дүйсенбиев, сосын ақын Жақан Смақ деген атаң болған. 86 жылы атаңнан кейін бас редактор болып, орнына Тұманбай атаң келді. 30 жылға жуық бүлдіршіндердің рухани атасы болды. Музафар атаның бүлдіршіндерге арналған кітабы көп пе, әлде үлкендерге арнап көбірек жазатын ба еді? Атаң балалар ақыны болғанымен әрине аз жазған жоқ. Балаларға арнап бірсіпіра жазды. Енді уақыттардан үлкендерге көбірек жазды. Бірсіпіра жазды.
Естай Қорлан деген поэмасы бар. Жазған өлеңдерін ең бірінші кімге оқып беретін еді? Атаңның жанында кішкентай шамы бар. Ламыс соны жанында тұрады. Бар кезде басып қойады. Со, оянып кетіп ойына бірдеңі түссе, шамын жағып алады да сол жатып та, болмаса кішкене түрегеп отырып та, жаңағы ойына келген дүниені түндемейді, күндемейді, соны жазады, жазып отырады. Сосын атаңның күнделіктері бар. Кім болсын, үлкен болсын, кіші болсын, жанына келіп әңгімелескенде күнделік жаз деп отырады. Оған көп уақыт кетпейді. Күнделік жазыңдар деп үйретіп отырады. Атаң жазғанда өлең жазса, ол енді міндетті түрде маған оқып береді. Өйткені кейде енді өмір болғасын, жалпы сөз жағынан да кейбір сөздерімді мен былай түзеттіремін ғой. Сонда күледі, сен осы өлең жазсайшы деп маған. Мен өйтіп жоқ, мен өлең жазып білемін деп қоямын. Алла Тағаланың өзінің берген қасиеті ғой. Сондықтан ол әркімге бірдей бола бермейді, әркімге бірдей жоға бермейтін нәрсе. Атамыздың көзінің қарашығындай сақтаған кітабы болды ма? Мәселен, құрмет тұтатын ағаларының қолтаңбасы қойылған дегендей. Қолтаңбалы кітаптар бірсыпыра бар көп. Мысалы, Мұхтар Әуезов атаның кітабы бар еді. Өзінің қолтаңбасымен берілген кітаптар болатын. Так, мынау сол Зейнолла Қабдолов деген ғалым атан болған. Соның Мұхтар Әуезов туралы жазған кітабы, мұнда қолтаңбасы бар өзінің жазып берген. Атыңнан айналайын мұзағама, шын жүректен, ақ тілекпен Зейнолла Қабдолов дейді. Мұны Қасым Қайсенов деген атаң «Жаудың тылында» деген кітабы мынау Отан соғысына қатысқан тылда, жаудың тылында қызмет еткен үлкен командир соның кітабы жазып берген атаңа. Оны оқып берейін. Қадырлы Мұзафар, осы естелік жазуыма өзің ақылшы, қамқоршы болып едің. Осы кітабымды алғысым ретінде қабылдап ал дейді. Партизан Қасым Қайсен. Ақын жазушылар белгілі бір тұлғаға немесе достарына арнап кітап жазып жатады. Атамыздың арнайы жазған кітабы бар ма? Мысалы, мына кітап «Көзін көрдік жақсын, жақсыменен жайсаңның» деген осының ішінде Мұқағали, Мақатаевқа, үлкен жазушы жаңағы мына Мұхтар Әуезовке, Сәбит Мұқановқа, одан кейін Ғабит Мүсіреповке солар туралы әңгімелері. Мұзафар атамыздың ескерткіш тозса да естелік тозбайды деген әдемі сөзі бар. Мұзафар атамыз жайлы осындай әдемі естелік айтып берген үшін сізге көп рахмет. Айналайын, Зейнепжан, өзіңе көп рахмет. Үлкен таудай азамат бол, атаңа тапқан елдің азаматы бол. Оқуыңды жақсы оқып, еліңе қызмет ет. Біздің келешегіміз, болашағымыз сендерсіңдер. Мына кітапты атаңның отанның орны жүректе деген осыны жазып берейін. Балапан арнасының кішкентай оқырмандарына ескерткіш ретінде Мұзафар Әлімбаев атаның кітапханасынан.
Рахмет, апа. Мен бұл кітапты міндетті түрде Балапанның кітапханасына апарып қоям. Достар, оқу білім бұлағы. Оқудан еш шалықпайық. Болашақ біздің қолымызда.